Ухань қаласында коронавирусқа қатысты статистика өзгерді. Құжатқа сәйкес қалада 3869 адам көз жұмған. Бұл бұрынғы көрсеткіштен 1290-ға артық. Инфекция жұқтырғандар қатары да 325 науқаспен толықты. Қала билігі мұны деректердің уақытылы тіркелмеуінен деп түсіндіріп отыр. Сонымен қатар, Қытайдың жалпы ішкі өнімі 28 жылдан бергі рекордтық көрсеткішке төмендегені белгілі болды. Алдын ала бағалау бойынша жалпы ішкі өнім былтырғыға қарағанда 6,18%-ға төмендеді. Экономика біртіндеп қалпына келсе, 2090-да жағдай жақсарады деп ойлаймын. Вирустан теңселген экономикасын түзетуге ақшта асық. Ағы басшысы карантинді тоқтату жөніндегі жоспарын жариялады. Оған сәйкес әр штаттың губернаторы карантиннен шығу туралы шешімді өздері қабылдайды. Экономиканы қалпына келтіру үш кезеңнен тұрады. Кәсіпорындар кезең-кезеңмен қызметін жандандырады. Соңғы 7 күнде вирус анықталмаған штаттарға жұмадан бастап ашылуға рұқсат. Ал Тәжікстан коронавирус тіркелмеген санаулы мемлекеттердің бірі. Ел билігі әлемде індеттің тарап жатқанын ести сала темір жол, көлік және әуе қатынастарын тоқтатып, шекарасын жапты. Бұл вирустың елге жетпеуінің бірден-бір себебі дейді мамандар. Шетелден барған 8 мыңдай адам тексеріліп, олардың 2 мыңы оқшауланған. Қауіптің алдын алу үшін карантин аймақтары құрылып, Душанбеде ірі мерекелік шараларға тыйым салынып отыр.